Жаңа туған нәрестенің алғашқы көйлегін ит көйлек деп атайды. Өйткені ол кәдімгідей көйлек сияқты келмейді, жүрмелеп, іліп қана тігеді. Бала қырқынан шығарылғаннан кейін әлгі көйлекке тәтті түйіп, оны иттің мойнына байлап жібереді. Итті балалар қуып жетіп, немесе шақырып ұстап, тәттісін бөліседі. Ит көйлекті баласы жоқ келіншектер ырым қылып алады. Ит көйлек атының шығуы оның иттің мойнына байланғанында емес, халық итті жеті қазынаның бірі деп бағалауында жатыр.